Сәлем баршаңызға. Бүгін мен сіздерге осы түлкінің суретін қалай салғанымды көрсететін боламын. Өте оңай сурет, менімен бірге қайталап салып көріңіз. Алдымен жай қарындашпен суретті салып аламыз. Менің ізіммен қайталап салып отырсаңыз, сіздің де суретіңіздің әдемі шығатынына сенімдімін. Ал іске сәт. Міне, суретіміз дайын болып қалды. Енді суретімізді акварельмен бояймыз. Менде осындай акварель, осы акварель өзіме қатты ұнайды. Сіздерге де алуға кеңес берем. Және осындай басы дөңгелек қыл қаламдар. Ендеше кеттік, суретімізді бояйық. Каналыма тіркеліп, лайк басуды ұмытпаңыз. Бұл мен үшін өте маңызды.
Ал міне суретіміз дайын. Енді осындай ақ ручкамен суретімізді ары қарай толықтырамыз. Ал міне суретіміз енді толықтай дайын болды. Сіздің де суретіңіз осылай болып шыққанына сенімдімін. Видео сізге пайдалы болса, тіркеліп, лайк басып, коментарийге ойыңызды жазып кетіңіз. Бұл мен үшін өте маңызды. Ал келесі видеода көріскенше.